Жолаушыға таласқан автобус жүргізушілері жол-көлік апатына ұшырады. Рысқұлов көшесінің бойында 19-шы бағыттағы автобус пен 58-шы бағытта жүретін ман маркалы жолаушы тасымалдайтын көліктер соқтығысқан. Су жаңа автокөліктің жүргізушісі мән-жайды былай түсіндірді. Ортамызда қысылды ғой. Анау сөйгіздің ремонт істеп жатқандарын ортаға кеп сөйтіп кетті ғой. Ал екінші жүргізуші болса, 19-шы бағыттағы автобусты басқарған жігіт әдейі маған жол бермей қысып жіберді деп отыр. Келетті ауылымызға кілем қояды. Асығып тоқтатқан жерге. Содан біз сұраймыз, бүгін бірінші полосаға қозғалады, біз екінші полосаға қозғаламыз. Екінші полосамен бүгін жарты белінде келеатамыз. Бетұратта берерді қысып, жайлап қысып келеді, жай жай торын жасасын. Сигнал басамыз, қашуды кетпейін демейді. Қанша? Көзі полосаға қайтып келеді. Соң обратно келдік ана жерге. Трактор тиді ғой. Біз трактор тиді ғой бізге. Тиді, оң наяғы тиді де бізге. Жаны. Тракторға тиді. Осылай болды тема. Келесі аялдамаға жарысып, кім жетеді деп жүрген жүргізушілердің бүгінгі жұмысы осымен тоқтады. Енді оқиғаның мән-жайын өздері өзара шеше алмаса, жол патрульдік полициясы полкының қызметкерлерінің араласуына тура келеді. Тағы бір асыққан автобус жүргізушісі алдында жүріп келе жатқан жеңіл көлікті қиратты. Джентер автокөлігі мен автобус Дулати көшесінің бойында соқтығысып қалған. Абырой болғанда жолаушылар мен жүргізушілер дін аман. Жеңіл көлікке айтарлықтай материалдық шығын келген. Автобустың да егесіне біраз қалтасынан шығындалуға тура келеді. Енді оқиғаның мән-жайын жол апатына шығу тобының инспекторлары анықтайтын болады. Кеше сағат 22:30 шамасында Елшібек Батыр көшесінің бойында Audi автокөлігі жаяу жүргіншіні қағып кетеді. Көлік астында қалған ер азамат жедел ауруханаға жеткізілген. Соңғы мәлімет бойынша жәбірленуші ауруханада есіне келмей көз жұмған. Қазіргі таңда осы оқиға бойынша қылмыстық іс қозғалып, тергелуде. Тоқтап машинаны несіп отырмын ғой, жолым шетіне де, әйелі де. Жаңағы иә, ол аняқтан жүгіріп көріп шыққан кезде, бұл аняқтан да машиналар келіп жатқан ғой. Бұл өтпейді ғой. Жолды кетемін деген ғой. Иә, өтіп кетемін жолды. Шығып алған да. Не, қандай скоростьпен жүр ғой енді? 40 мың ғой.